Тарих туған жерден басталады. Өткенге ой салып, оны зерзеге тоқу тарихты тірілтумен бірдей. Кешексіз бүгін жоқ. Ғұлама ғалым Абу Насыр әл-Фараби, халық өткен өмір тарихын білмесе, өзінің өмір сүріп жатқан дәуірінің қадірін бағалай алмайды десе, Жүсіп Баласағұн бабамыз, болашақ өткен тарихты білуден басталады деген екен. Мектеп білім айдынындағы үлкен кеме. Осы кемеде 11 жылда әр адам өткізеді. Болашағына сеніммен қарап, еңбек етіп жатқан мектебіміздің тарих беттерін парақтайтын болсақ, мектептің алғаш ірге тасы 1920 жылы кіндіктіде. Кеңес өкіметінің сауатсыздықты жою қоғамының аясында өлкеде сауатсыздықпен күрес нәтижесінде 4 жылдық бастауыш мектеп болып ашылды. Ең алғашқы бұл мектепті Әбілғазы Иманбековтің басшылығымен ашылды. 1970 жылы ескі бақанастан салынған жаңа 8 жылдық мектеп ашылды. Мектеп жанынан интернат ұйымдастырылды. 1975 жылы мектеп 10 жылдық болып совхоз орталығы жаңа бақанасқа көшірілді. Мектепте 297 оқушы оқыды. Интернатқа 160 бала орналасты. 1979-1980 оқу жылының 4-90-ында екі қабатты жаңа ғимаратқа көшірілді. Мектепте 384 оқушы оқыды. 1984 жылы Бақанас орта мектебін тұңғыш алтын медальмен Есенғарева Еркежан бітірді. 1985 жылы Шеншен Ғалымбек және Қасымханов Мұрат мектепті алтын медальмен бітірді. 1993 жылы мектепке Қазақстан Республикасы министрлер кабинетінің 13 тамыз 1995 жылға номер 695 қаулысының негізінде медицина ғылымының докторы, профессор, онколог Сәкен Нұғманұлы Нұғмановтың аты берілді. Ұстаздық еткен жалықпас, үйретуден балаға деп Абай атамыз айтқандай. Мектептің міндеті балаға терең білім мен өнегелі тәрбие беру екенін ескерсек, бұл істе шешуші тұлға мұғалім. Осындай тұғыры биік тұлғаларымыз мектебіміздің ұлағатты ұстаздары. Білім ордасын басқарған әр жылдағы мектеп басшыларын оқу инемен құдық қазғандай. Мектепті алтын белгімен бітірген түлектеріміз. Бүгінгі түлек ертең ұстаз. Төйберді Тұрарбекұлы 1988 жылғы мектебіміздің түлегі. Директордың тәрбиесі жөніндегі орынбасары. 2005-2014 жылдары мектепті басқарды. Мектебіміздің 2001 жылғы түлегі. Директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары Қасымханова Әйгерім Тоқтауылқызы. Шығармашылықпен, ізденіспен жұмыс жасап жүрген жаңашыл ұстаз. Мектебіміздің түлектері еліміздің әр саласына қызмет етуде. Олар біздің мақтанышымыз. Ринат Сайтов, атақты собырып салма айтыскер ақын, филолог, драмалық актер. Карменов Кенжехан, бір спортынан Қазақстанның спорт шебері. Тоқтар Серіков, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері. Әнші. Біздің ауылда Бақанас деген ауылымыз бар, көрші. Сол ауылда оқығам. 4-ші класс пен 5-ші классты оқыдым. Азамат Шылтыркөзіп, президент оркестрінің әншісі. Қуанбаев Тілеу, Шабыт фестивалінің лауреаты. Мектеп ұжымына жылма-жыл жаңа буын мұғалімдері қосылып жатыр. Әрине, бұл бүгінгі заманның адамдары. Білімдері терең, көкіректері ояу, компьютерлік технологияны жетік меңгерген мамандар. Атап өтсек олар Салтанат Қайратқызы, Қарагөз Ерғалиқызы. Әр адамның өмір белесіндегі негізгі кезеңдерін бірі мектепте өткізген күндері. Адамның адам болып қалыптасуында осы кезеңнің маңызы зор. Мектебіміз қуанышты күндер мен күнделікті қарбалас күндерге толы. Ең негізгісі салт-дәстүріміз сақталған. Аптаның әр жұмасы күні дәстүрлі күн атап өтіледі. Мектебімізде өлкетану мұражайы ашылды. Білім беру ошағындағы бұл мұражай оқушылардың бойына зерттеу жұмыстарын ендіруді, шығармашылық
қабілетті артыруды, аға буынның құндылықтарын бағалай білуді мақсат етеді. Мұражай жай ғана оқу бөлмесі емес, ол өз отанын, мектебін, жанұясын мақтаныш ететін елінің өткені мен келешегіне үлес қосу, өз өлкесінің мәдениеті мен табиғи байлықтарын сақтау алдындағы жауапкершілікті ұғындыратын ашық білім беру кеңістігі болып табылады. Бүгінгі таңда мектебімізді Жұмағазы қанағатұлы басқарады. Информатика пәнінің мұғалімі, педагог зерттеушісі, информатика ғылымының магистрі. Бүгінгі таңда мектебіміздің ұстаздар ұжымы өзінің білімін, күш-жігерін саналы ойын шәкірттерге арнап, соларға үлгілі тәлім-тәрбие беріп келеді. Бізде өз мектебіміздің тарихы келесі ұрпаққа жетсе деп ойлаймыз.